Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен әдеттегідей бастау подкаст. Бүгінгі біздің подкасттың қонағы қателіктен қорықпаған, өз жолын әрдайым ізденісте жүретін, керісінше қателіктер болса, оны жаңа бағыт деп қабылдайтын ұстазымыз, яғни бастау екінші мектебінде география пәнінің мұғалімі. Бізде Аружан ұстаз қонақта. Ұстаз, қош келдіңіз подкастымызға. Шақыртуымызды қабыл алғаныңызға өте үлкен алғысымды білдіремін. Қош көрдік. Қайырлы күн, шақырғандарыңызға рахмет. Ең алдымен осы подкастты пайдалана отырып, барша біздің оқырмандарды және Аружан ұстаз өзіңізді қасиетті Рамазан айымен шын жүректен құттықтаймын. Осы қасиетті айда тілеген барша құлшылықтарыңыз, дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Және сонымен қатар, қателеспесем, осы подкаст 8 наурызда шығады. Осы подкастты пайдалана отырып, барша аруларды осы 8 наурыз халықаралық әйелдер күніне шын жүректен құттықтаймын. Көктемнің күнінде әрдайым күлімдеп, жандарыңыздағы адамдарда нұрға бөлеп, тек шаттықта, бақытта ғұмыр кешіңіздер. Осылай әдемі болып, гүлдей құлпырып жүре беріңіз, Аружан ұстаз. Осы мүмкіндікті пайдаланып, мен де құттықтай өтейін. Құрметті қыздар қауымы, сіздерді көктемнің керемет мерекесімен, сіздердің күндеріңізбен құттықтаймын. Сіздер бұл өмірдің гүлісіздер, мәнісіздер. Назерке ханым, сізге де соны тілеймін. Сіздердің өмірлеріңіз әрдайым гармонияға толы болсын және ораза айы барлығымызға берекелі ай болсын. Әумин, рахмет үлкен. Жалпы бүгін біз подкастта студент деген қандай болу керек? Жалпы сіздің көрген білгеніңіз көп. Алматы қаласында бакалаврда да, магистратурада оқыдыңыз, жұмыс істеп көрдіңіз, әртүрлі қалада жұмыс істедіңіз. Жалпы тәжірибеңіз көп. Сол тәжірибеңізге сай студент деген қандай болу керек? Халықаралық тәжірибеңіз де бар, иә? Сол тәжірибеңізбен бөліссеңіз, нағыз ұстаз қандай болу керек, жастар қандай болу керек? Осы тақырып аясында сізбен бұйыртса бүгін әңгімелесетін боламыз. Бұл подкаст барша біздің көріп отырған көрермендерімізге өте пайдалы подкаст болады деген ойдамын. Ендеше бастайық. Жаңа мен сізді таныстырған кезде өзіңіздің жұмысыңызбен таныстырып өттім және кішігірім өмірбаяныңызды да айтып кеттім. Енді дәл қазір біз подкастымыз бастамас бұрын ең алдымен сізге бір мүмкіндік бергім келеді. Дәл қазір өзіңізді қалай таныстырар едіңіз 3 сөзбен? Егер де мен өзімді 3 қысқа сөзбен, 3 қысқа сөзбен сипаттайтын болсам, жүйелік, саяхат және ізденіс деп айтатын едім. Өте күшті. Шынымен де Аружан ұстаз десе, менің ең бірінші есіме саяхат түседі. Өзінің вариантымды айтып кетейін. Саяхат түседі, география түседі және Алматы түседі. Алматы деп бекер айтпадым. Жаңа подкастымызды сізді таныстырып жатқан кезде де айтқан болатынмын. Алматы қаласында оқыдыңыз, жастар қаласы, бакалавр және магистратурада қателеспесем. Жалпы сіздің өмірбаяныңызбен жеке өз басым толықтай таныспын. Жалпы осы Алматы қаласында Қара шаңырақта оқыдыңыз, сол жақта жатақханада да тұрып көрдіңіз. Жалпы Алматы қаласы ол әркімге әртүрлі. Біреу үшін ол армандар қаласы, жастар қаласы, армандарын орындаған, ал кейбіреу үшін қателікті кешірмейтін, оны ысырып шығарған бір қатыгез қала болып естеріне қалған болатын. Жалпы сіздің есіңізге Алматы деген кезде ең бірінші не түседі? Өте күшті сұрақ деп ойлаймын. Негізі жалпы Алматының Қазақстандағы рөлі ерекше ғой. Өзі экономикасынан да, табиғатынан да, ойып тұрып Қазақстаннан орын алатын, тіпті тарихымызда астанамызда болды. Керемет қала. Дәл менің өзімде Алматы менің жастық шағымның қаласы. Себебі мектеп бітіре салып, Алматыға оқуға түскеннен кейін тұлға ретінде қалыптасуда өте маңызды рөл атқарды. Себебі Алматыда өте үлкен көптеген қалалардан, мемлекеттерден келетін болғаннан кейін үлкен бір менталитеттердің миксі болып жатыр. Сондай бір мәдениеттердің миксі. Бірақ соның арасынан Алматы өзінікін қалыптастыра білді да. Керемет қала, жастар үшін мүмкіндік береді. Бірде-бір адамды мүмкіндіксіз қалдырмайды деп айта аламын. Ебін тапқан адам Алматыдан өзінің өмірлік жолын жасай алады. Сондықтан да мен үшін керемет бір принциптерімді қалыптастырған, өмірдің қиын тұстарымен де, әдеміліктерімен де өте жақсы тұлғалармен таныстырған жастығымның қаласы деп айтар едім. Әлде жаспыз, бірақ сонда да. Демек, қазіргі өзіңіздің алдыңыздан тілеп ұшып жатқан түлектерге Алматы қаласына оқуға кеңестейсіз, иә? Иә, кеңес берем. Егер де өзін өзі басқарып жүре алатын болса, қаланың мүмкіндіктерін пайдалана да алу керек.
немесе кез келген қалаға барып, немесе бір қалада жүріп те ол қаланың Түркістанның да мүмкіндіктерін пайдаланбайтындар бар. Сондықтан да студент болғаннан кейін қорықпау керек, бәрін көру керек, иә. Бәрі жарасады негізі студентке, солай ойлаймын өзім. Сіз бәрін көргенсіз. Мүмкін енді мүмкіндігінше, қаншалықты көру бұйырды, соны көрдік деп ойлаймын. Өкінбейсіз? Ешқашан жоқ, өкінбеймін. Негізі сіздің бакалаврда мамандығыңыз педагогика, психология. Бұл мамандыққа түсуіңіздің өзі бір қызық оқиға. Осы оқиғаны өзіңіз айтып берсеңіз, өзіңіздің аузыңыздан осы біздің көрермендер естісе. Негізі жоспарлы түрде 11-ші сыныптың түлегі ретінде мен география пәні мұғаліміне түсу керек болдым. Бірақ дегенмен бұл жерде енді біреудің қателігі деп айту қиын. Бірақ сол университет жазатын кез бар ғой. Біз 4 қаланы, 4 мамандық таңдаймыз. Сол кезде қабылдау комиссиясында отырған маманның қателігі болды. Бір жол нұсқау кезінде басқа мамандықтың шрифтін жазып, педагогика, психологияға түстім. Жоспарлы түрде оған түспеу керек болғам. Бірақ 4 жыл сол мамандықты оқып шықтым. Бастапқы кезде өкіну болған. Сіз оны қай уақытта білдіңіз сол мамандыққа түскеніңіз? Грант нәтижесі шыққан кезде. Ой, сол кезде бірақ байқағанбыз. Оған дейін білмедік. Бірақ қазір өкінбеймін. Ол кезде де өкіну болды. Неге мен өзім қалаған мамандыққа түспедім, сонша енді 11-ші сынып болғаннан кейін оқыдым деген сияқты ойлар болды. Бірақ сол 4 жылда алған білімім қазір мені көп нәрседен көмегін тигізеді. Педагогикада, психологияда мұғалім үшін баламен жұмыста, ата-анамен жұмыста өте маңызды. Сондай теориялық мықты білімді бере ала алдым деп ойлаймын. Сондықтан қазір өкініш жоқ. Сол қателіктің бір үлкен пайдасы тиді да, оны қазір түсініп отырмын енді. Біз жоспарлаймыз, бірақ Құдайдың жоспары біздікінен де күшті ғой. Сіз магистратурада қайтадан өзіңіздің арманыңызды жалпы орындадыңыз магистратурада. Яғни өзіңіз жоспарлаған география пәнінің мұғалімі мамандығына оқуға түстіңіз. Осы арманыңызға оралған кезде, орындаған кезде қандай сезімде болдыңыз? Негізі мен бір шешім шығарған кезде соны орындауға тырысатын өзімнің қасиетім бар. География пәніне мұғаліміне оқитындығымды білдім, қайттан түстім, және практика кезінде сол шешімнің дұрыс болғанына тағы да көзім жетті. Бізде педагогикалық практикада сабақ береміз. Магистранттар өздеріңізді білетін шығарсыздар. Студенттерге сабақ берген кезде сол дүние менікі екендігін, география менің салам екендігіне тағы да көзім жетті. Бір қуаныш сезімі болды шынымен де. Осы география мұғалімін мамандығын қандай негізде таңдадыңыз? Не себеп болды бұл мамандық таңдауға? 11-ші сынып кезіңізде айтыңыз, қалай таңдадыңыз? Ата-анаңыз әсер етті ме? Қоршаған ортаңыз деген сияқты. Бұл жерде ата-ананың әсері болды. Бізде енді көбінесе мұғалім мамандығын таңдатқызады ғой. Ата-ананың әсерімен мұғалімдікті таңдадым, бірақ география өзіме қызық. Себебі әрдайым ізденісте жүретін, ізденісте болатын, жаңашылдықты талап ететін мамандық. Географиямен сен бір сол ескі ережелермен, ақпараттармен қалып қала алмайсың. Әрдайым әлемде не болып жатқанын білуің керек. Сенің өзі зерттеу объектің өзі жер, сол жердегі болып жатқан өзгерістің барлығын дәл уақытында біліп отыруың керек. Сондықтан маған ұнаған пән болды деп айтсам болады, ғылым деп айтуға. Қателеспесем, Қазақ ұлттық университетінде Әл-Фараби атында сіз өзіңіз оқыған сол университетте бір профессор бар екен. Тарихтан береді ол кісі. Кез келген сабақ бастаған кезде бүгін әлемде не жаңалық болып жатыр деп бастайды екен. Ешқандай бүгін жаңалық жоқ десе студенттеріне ұрсады екен. Қалай жаңалық жоқ? Бүкіл әлемде қанша миллиард халық бар жерде қалай жаңалық болмау керек деп. Яғни тарихшы адам, өзіңіз сияқты географ адам үнемі ізденісте, қандай жаңалық болып жатыр, ол саясатта болсын, экономикада болсын, үнемі ізденісте болып жүру керек деп айтып жатырсыз өзіңіз. Өте дұрыс, келісемін бұл пікіріңізбен. Сіз мен білетін ең ізденімпаз адам өзіңізсіз. Жалпы өзіңіздің айтқаныңызға өзіңіз сай келіп тұрсыз. Енді мен бекерден бекер сұраған жоқпын, не үшін бұл мамандықты таңдадыңыз, кім әсер етті деп. Қазір өзіңіздің алдыңыздан қаншама оқушылар түлеп ұшып жатыр. Бірі мамандық шынымен де өзінің қалауымен мамандық таңдап жатса, әлі кейбіреулері әлі ұбт тапсырып жатса да ойлану үстінде. Жалпы жастар қазір мамандық таңдауда нені ескеру керек? Бұл жерде енді бала кезден өзіңнің кім болатыныңды білу, бұл бұйыра бермейтін бақыт сияқты.
себебі сол бір кішкентай кездегі арман ересек кезге дейін жететін уақыттар аз ғой. Кейде біз бала кезде бір мамандық иесі болғымыз келеді да, бір қызығушылықпен, жай ғана фанатизм деп айтады ғой. Ересек кезде ол сенің қабілеттеріңе сәйкес келмеуі мүмкін. Ал 11-ші сынып оқушысы ретінде мүмкін бір жарты бала, екіден бірі оқушылардың білер, арманы мен түсер. Қабілеттер жетпесе де сол арманы қолайтын шығар. Арманы жетелейтін шығар. Мен егер де сондай арманым болса, сол арманымды қуалап кететін едім. Себебі өмірде бір өкініш кейін болмайтындай. Себебі көп тұлғалардан байқап жатамыз ғой. Ересек өмірінде өзінің бір мен әнші болуды армандадым, журналист болуды армандадым. Бір өкініш қалмау керек сияқты бәрібір. Сондықтан да байқап көру керек. Болмаса мамандық ауыстыруға ешқашан кеш емес деп ойлаймын. Сондықтан оқушылар ең алдымен арманы болса соны қусын. Екіншіден өзінің қабілеттерін зерттесін. Егер де шынымен реалистік тұрғыда келетін болса, өзінің қабілеттері қандай мамандық қалып барады. Бұл жерде міндетті емес, бір популярный мамандық таңдауға, яғни мына сұраныстағы деп айтып жатамыз ғой. Егер сол бір қатты атақты емес мамандықтың да, сұраныстағы емес мамандықтың да шебері болса, ол міндетті түрде кәсібиліктің шыңына жетеді деп ойлаймын. Өзің шеберің болсаң, сол сұраныстағы маман сіз боласыз, жақсы. Жаңа өз сөзіңізде айтып жатырсыз ғой, арманың болса, оны орындап қалу керек деп. 4 жыл уақытыңызды осы бакалаврда педагогика психологияға арнадыңыз. Сол кезде бір ойыңызда сезім болған жоқ па? Мен 4 жыл уақытымды құрттым ғой осыған, педагогика психология, может, осымен кете берермін деген сияқты. Сондай ой болды ма өзіңізде? Жоқ, болды, мен бітірдім, географияға кетуім керек деген ой болды ма? 4 жылдың ішінде кейде оқу бітіретін жылы да түсініп жататындар бар. Мамандық менікі екен деген сияқты. Бірақ неге мен бұл мамандықта қалмадым? Себебі 4 жылдың ішінде мектептегі, қоғамдағы психологтың рөлін түсіндім, көрдім. Қазақ қоғамында қандай қазір рөлі, мектептерде қалай. Шындығына келгенде осыдан 5-6 жыл бұрын психологтың жұмысы мүлде бағаланбайтын бізде. Сұранысқа ие емес еді. Ол да әсер етті. Екінші жағынан бұл үлкен жауапкершілік. Мен жауапкершіліктен қаштым десем де болады. Себебі география қанша дегенмен нақты ғылым. Біз нақты ақпаратты балаға береміз. Ал психология сенің алдыңа әрбір келген баланы сен зерттеуің керек. Сол тұрғысынан өте үлкен жауапкершілік деп білемін да. Және мектеп тұрғысында бұл мектептің жүрегі деп айтуға келетіндей мамандық. Мектептегі баланың көңіл күйі, ұжымдағы әріптестердің бір-бірімен араласуы, оған да педагог психолог әсер ете алады. Сондықтан да мен сондай бір жауапкершіліктен қашып нақты ғылымға бардым. Жаңа сіз осының алдында сөзіңізде айтып кеткен боласыз. Осы география пән мұғалімі жалпы қазіргі мамандығыңызға педагогика психологияның әсері өте көп, артықшылықтар береді деп, соған бір кішігірім кіріп кетсек ішіне. Қандай артықшылықтар беріп жатыр? Нақтырақ айтсаңыз. Біріншіден, педагогиканың базасында біз түрлі зерттеу әдістерін өттік, сабақтарды өткізу әдіс тәсілдерін өткіздік, технологияларды үйрендік. 4 жылдың ішінде ақтармаған технологиямыз, әдіс тәсіліміз жоқ. Педагогиканың бұл тұрғысынан мықты әдістемелік база бере алады. Сол тұрғысынан маған көмегін тигізді. Ал психологиялық білімін зерттеу бұл балалармен жұмыс істеуде. Қай балаға, қай жерде мақтау сөзін айту керек, қандай подход жасау керек, қандай подход жасау керек, тіпті сыныптарда кейде мынау микротоптар деген қалыптасады. Кім кіммен деген сияқты диагностиканы қазір бірден жасауға көп көмегін тигізеді. Адамдармен қарым-қатынаста да, ата-анамен де не бұл жерде маңызды, балаға не керек, анаға не керек деген сияқты. Және бізде мынау университетте бір өте керемет кітап оқыдық. Ол жерде баланы ең алдымен бірінші физиологиясын қарау керек та. Яғни баланың алдыңа келіп тұрған дені сау ма? Яғни сен беріп жатқан барлық оқыту бағдарламасын көтере алады ма? Егер де баланың бір отыра алмайтын болса, біз оны кінәлай алмаймыз. Себебі баланың физиологиясында бір кемшілік бар, ол кемшілік деп айтуға келмейді енді. Ол өзі әдейі жасап тұрған жоқ. Тіпті гиперактивный балаларында, олардың да жаңағы айтқандай физиологиясына қатысты. Екінші, баланың психологиясына қарау керек. Яғни бала үйінде мәселе болып тұрса, ол бала отырып сабақ оқи алмайды. Анасымен
таңертең бір кикілжіңге келіп қалуы мүмкін, иә. Яғни сол психологиялық басындағы тарақандар деп айтады ғой, соны шешпей бала оқуға зейін қоя алмайды. Яғни жаңағы физиологиясына қараймыз, психологиясына қараймыз, одан кейін барып оқу условияларын жасау керек. Сосын ғана смело біз оқушыға айтуымыз мүмкін, сенің барлық жағдайың бар, неге оқымайсың деген сияқты. Бірақ сол бір алғы шарттары бар да, көп мән берілмейтін. Сол тұрғысынан педагогика психологияның маңызы зор. Енді біздің подкастымызды біздің ұстаздар да көреді. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, алғы шарттары деп. Ең алғаш оқытпастан бұрын алғы шарттарын көру керек деп. Сол диагностика жасауда қандай әдіс тәсілдері бар, соны кішігірім бөлісіп кетсеңіз. Өзіңіз жалпы тәжірибеңізде қазір қандай әдіс тәсілдерді қолданып жатырсыз? Жалпы негізі бастапқыда егер сынып алатын болсаңыз, немесе сыныппен пән ретінде, пән оқытушысы ретінде де бірінші дұрыс шекараларды қойып алған дұрыс деп ойлаймын. Қарым-қатынастың барысында. Шекараларды қойғаннан кейін өз талаптарыңды да қоя білу керек. Мұғалім ретінде. Нені істеуге болады оқу процесінде, нені істеуге болмайды. Сабақ кезінде байқауға болады. Мысалы бір өте үнемі жиі ұйықтап отыратын балалар бар. Оның себебін сұрап көру керек бірінші. Немесе бір сабақ мақұл, кеше ұйықтамаған шығар. Екінші, үшінші рет қайталанса, баламен жеке сөйлесіп, мәселесіне де, ата-анамен сөйлесіп, кейде бізге де ашылмайтын кездер болады. Сынып жетекшілерге, пән мұғалімдеріне ашылмайды, бірақ психологқа барған кезде ол ағынан жарылуы мүмкін да. Сондықтан да егер де бір дүние 2-3 рет қайталана берсе, ол дұрыс емес. Яғни сигнал беріп тұр. Сигнал беріп тұр. Сол жерде сұрақ туындау керек. Әйтпесе барлық бала, ол бала жиі-жиі ұйықтап қалуы мүмкін емес қой деген сияқты. Немесе бір шектен тыс агрессия көрсетуі, мүмкін шектен тыс бір вниманияны қажет етуі. Сол тұрғысынан да егер де шынымен ол баланы түсінетіндей жағдай болса, положениесіне кіру керек деп ойлаймын. Жақсы. Ендеше осы жерден біз сіздің мамандығыңызға байланысты сұрақтар тоқтатамыз. Өзіңіздің керемет кеңестеріңізді бөлістіңіз деген ойдамын. Керемет білім болды. Осы жерге дейін бір кішігірім 5-7 минут болса да өте пайдалы болды. Ары қарай подкаст көруді жалғастырыңыздар. Енді мен сізге келесі сұрағым. Мен сіз білем, студенттік шағыңызды жалпы теориялық білім алуға жұмсадыңыз, тек қана білім алдыңыз, содан кейін ғана барып жұмыс істедіңіз. Иә, олай деуге болады. Жалпы ұстаздық жолға қанша жасыңызда келдіңіз? Сол 21 жаста айтуға болатын шығар. Университет бітіріп, магистратураға оқуға түскен кезіңізде? Иә, магистратураға оқуға түскен кезде ересек адам ретінде, толық маман ретінде өзіңді ұсына аласың. Сондықтан сол 21 жастан басталған. Енді бұл сіздің өзіңіздің ұстанымыңыз болды ма? Тек қана мен бакалаврда білім аламын, одан кейін ғана толыққанды маман ретінде жұмыс істеймін деген. Не үшін жұмыс істемедіңіз студенттік шағыңызда? Және соған өкінесіз бе? Студенттік шақта нақты мұғалім болып жұмыс істегеніме өкінбеймін. Себебі толықтай фокус менде сабақта болды. Оның үстіне енді студент болғаннан кейін толықтай зерттеу жұмыстарын жүргізуге, бір жақсы, сен енді Алматыға, Түркістаннан оқу үшін барып тұрсың ғой, жұмыс істеп үлгересің. Фокусты білімге қойған дұрысырақ деп ойлаймын. Сондықтан 21 жасымда бастағаныма өкінбеймін, кеш деп ойламаймын. Соның өзінде де егер теориялық білімді, бірақ бізде практикаға барып жүрдік мектептерге, оның практика жүзінде де көруге мүмкіндіктер болды. Жақсы, керемет. Демек, қазіргі арман қуып Алматыға, Астанаға оқуға түсіп жатқан оқушыларға жұмыс істеуге асықпауға кеңес бересіз. Асықпағандар дұрысырақ деп ойлаймын. Бірақ өз еркінде жұмыс істеп көрсе де ол дұрыс. Себебі өмір көреді, шын өмірді көреді деген сияқты ғой. Барлығы розовый очкимен университет бітіре салып жұмысқа тұру, одан ары қарай жалғастыру деген нәрсе де кейде өмірде бола бермейді. Талпынып көрсін, ізденсін, тырысып көрсін. Work and Travel деген жақсы бағдарламалар бар, соларға тапсырып көрсін. Бір орында отырмаған дұрыс деп ойлаймын негізі. Енді осы подкастта пайдалана отырып, сіздің жаңа бір хоббиіңізді осы көрермендерге ашқым келіп отыр. Сіз тез оқу саласымен айналысқан болғансыз. Жалпы бұл салаға қалай келдіңіз? Жаңа айттық қой, 21 жасымда дедік қой. 21 жаста дипломмен сол тез оқудан маман болып жұмыс істедім. Сол бір дағдыны үйреттік балаларға.
сол тез оқуды кішкентай жастағы балалардан ересек жастарға дейін толықтай оқыттық. Арнайы бір курс оқыдыңыз болған? Арнайы курс болды, орталық болды, Мгм. бізді өздері оқытты, маман ретінде даярлады, және содан кейін ғана біз оқушылармен жұмыс жасадық. Ол өзіңіздің сол жұмыс істеп жатқан орталығыңыз ба? Иә, сол орталықта. Негізі өте қызық, жаңа дағды ғой. Бәрібір үйренбеген жаңа саланы ашудың өзі керемет. Демек, осы сіздің жаңа қырыңызды пайдалана отырып, сізден бір кеңес алғым келіп отыр. Кітапты тез әрі түсінікті оқу үшін 3 кеңесіңізбен, топ 3 лайфхагыңызбен бөліссеңіз. Біріншіден, тез оқу дағды. Егер сіз оны күнде жасамасаңыз, ол дағды өзінің күшін жояды. Тура мендегідей, мен де қазір тез оқу дағдысын өзім қолданып жүрген жоқпын. Бірақ өте керемет нәрсе, бірінші айтатын нәрсе бұны күнделікті жасау. Оның өзі арнайы жаттығулар бар. Қарап көрсеңіз болады, мен бере аламын оларды. Екіншіден, бұл өте пайдалы нәрсе. Айтпақшы, бізде Аружан ұстаз өзінің кеңестерімен бөліскен, әдіс тәсілдерімен бір екенін білемін. Иә. Бірақ мен ол кезде оның тез оқуға әсері бар екенін білмеппін. Ол әдіс тәсілдер. Кейін шынымен байқап көрсем, шынымен де тез оқуға көмегін тигізеді екен. Иә. Екіншіден, сол пайдалы дағды негізі. Бұл тек қана кітап оқуға ғана қатысты емес. Ақпаратты тез меңгеру, тез есте сақтау, фокус бір жерде болу. Көбісі ойлайды, тез оқуды түсініксіз оқу деп ше. Бірақ бұл тек мынау ақпаратты жылдам қорытумен байланысты. Яғни сізде кейін өзіңіздің тарих саласында да бір том-том кітаптарды сканер жасайсыз ғой, қысқасын айтқанда. Сондай деңгейге дейін миыңыздың қабілеттерін ашасыз. Адамның миы кез келген адамның ішінде жатуы мүмкін. Тез оқу дағдысының бір сағатта бір кітап бітіретіндей. Сондықтан байқап көріңіздер. Жақсы. Демек, сіз бұл дағдыңызды оқушыларға пайдаланып көрдіңіз, иә? Негізі география болғаннан кейін бір қатты бір, қалай деп айтсам болады, араластырғым келмейді. Қазір оқушылардың қызығушылығы жоқ болса, жоқ. Жоқ, қазір емес, сол кезде, иә, сол кезде кәдімгідей жұмыс жасадық. Негізі ол бірінші класстан бастап оқуда, тіпті 5-6 жастағы балалардан бастап, кәдімгі екі әріптің басын қосып оқудан басталады. Сондықтан сонымен жұмыс жасадық. Қызық практика болды. Біздің енді қазір тақырыбымыз кітап оқуға кіріп кетті ғой. Осы сәтті пайдаланып, мен сізден бір нәрсе сұрағым келеді. Кітап оқу дағдысын үйреттіңіз, тез оқу, жалпы кішігірім болса да оқушылармен жұмыс істедіңіз. Қазіргі таңдағы қазақстандық оқушылар мен жастардың кітап оқу мәдениеті қандай деңгейде деп ойлайсыз? Соңғы уақытта бізде, қателеспесем, сіз өзіңіз де көрген боларсыз, рейтинг шықты. Қазақстандағы кітап оқу көрсеткіші бойынша біз кәдімгі 98-ші орындамыз ба, қателеспесем, Өзбекстан, Қырғызстан секілді елдерден де төмен болып кеткенбіз. Жалпы өзіңіздің ойыңызды айтып кетсеңіз осыған байланысты. Қазіргі қазақ жастарының арасында кітап оқу үдерісі жақсы жүріп жатыр деп ойлаймын, өзімнің байқауым бойынша. Себебі трендте деп айтады ғой. Кітап оқу трендте. Ол тіпті жұқа кітап болсын, қалың кітап болсын, қазіргі таңда енді әлеуметтік желінің өте қатты дамып тұрған заманы ғой. Сен әлеуметтік желіде бір пікірді жазу үшін, бір дүниені салу үшін де саған бір кітаптың білімі керек. Себебі тең дәрежеде адаммен сөйлесу үшін де саған кітаптың білімі көп қажет етеді. Қанша біз ақпараттың барлығын ғаламтордан алған бет, сол кітаптан алған дүниелерге жетпейді. Сондықтан қазір жастардың арасында кітап оқу жақсы басталып келе жатыр деп ойлаймын, өзімнің көргенім бойынша. Өзінің ойын сауатты жеткізуге, сөздік қорының көп болуына, оның барлығы. Оның ішінде менің ойымша, сіздің ойыңыз қалай екенін білмеймін, менің ойымша қазақ әдебиетінің орны ерекше. Сөздік қорының көп болуына және ойынды еркін ашық жеткізуге. Әрине бұл одан қала бері біздің тарихымызбен де тығыз байланысты ғой. Қазақ әдебиеті біте қайнасып жатқан ауыл өмірі, қазақтың бір болмысын көрсететін шығармалар. Егер де сол шынымен қазақ әдебиетін көбірек оқытатын болсақ, бала қазаққа бір еліне, өзінің туған жеріне жақын болып өсетін сияқты. Ол сөзіңізбен келісемін. Жалпы сіздің осы жұмыс тәжірибеңізде 3 түрлі қалада жұмыс істеп көргенсіз. Алматы қаласында жаңа айтып кеткен, одан кейін Атырау қаласында жұмыс істегеніңіз бар, және қазіргі таңда Түркістан қаласында. Осы 3 қалада жұмыс істеу кезінде сізге ең үлкен, сізге көбірек осы кәсіби түрде өсу берген қай қала? Енді менің тәжірибем аса қатты көп емес. Салыстырмалы түрде біршама бар. Білмеймін, өзім енді олай санамаймын.
бірақ қазіргі таңда өзімді егер осы 3 қаланы салыстыратын болсақ, әрине Түркістан қаласында, оның ішінде нақты айта кету керек, бастау мектебіндегі бәсекелестік, сапалы бәсекелестік, ұстаздардың арасындағы сондай бір керемет білім деңгейі өте жақсы өсірді деп ойлаймын мені кәсіби тұрғыдан. Енді осы 3 қалада да жұмыс істеп көрдіңіз, демек сіз 3 менталитетті де білесіз. Ол жердегі қаладағы оқушылардың да арасында жағдайларды білесіз. Қазіргі оқушылардың арасындағы мәселе не деп ойлайсыз? Мәселені егерде мүмкін ақпараттың қолжетімділігінен деп те айтуға болатын шығар. Қазіргі таңда енді бізде балалар көп нәрсеге ізденбейді ғой. Біздің кезімізде енді біршама 10 жылдың арасы болса да, бізге бір ақпарат керек болса, немесе бір сөздің аудармасын білу керек болса ағылшын тілінен, біз барып кітап ашатынбыз. Ол кітапты ашып жатқанда сен міндетті түрде басқа бір нәрсені де көріп қаласың. Сондықтан ол бір қызығып кеткенде бір емес бірнеше нәрсені біліп шығасың да. Ал қазір қандай бізде жақсы құралдар бар, телефон, смартфон, біз іздеген нәрсеміздің жауабын тез аламыз. Ал тез жету ол негізі адамның бойына аса қатты қажетті керек дүние емес деп ойлаймын. Себебі біздің бір ізденімпаздық деген қабілеттен жояды да, іздену деген сияқты. Оқушыларға да тура солай. То же самое бізде презентация істейтін болсақ, біз бұрын қалай жасадық? Бір суретін іздеп алып келдік, оны қойдық, бір диаграммаларға, шаблондарға салдық. Ал қазір қалай? Сен жасанды интеллектке ақпаратты жібересің, немесе тіпті ақпаратты емес, тақырыпты да жіберсең де, өзіңе дайын нәрсені істеп береді. Яғни қазіргі балалар көп дайын дүниеге үйренген сияқты. Сондықтан іздену, оны өз қолыңмен жасау дағдыларын жоятын сияқты. Осы тұрғыдан оқушыларда кішкене тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде де, мынау Австралияда көрдік қой, әлеуметтік желіге тыйым салғаны. Енді Австралияның да, мына тұрған Өзбекстанның да тыйым салып жатқаны бекер деп ойламаймын. Демек сіздің айтқыңыз келгені қазір практика жетіспейді. Бізде басым көпшілік мектептерде, барлығы деп те айтсақ та болады, Қазақстанда мектептер ол теориялық. Енді осы жерде сіз өзіңіздің ойыңызбен бөлісіп кетсеңіз, мектептерді біз қалай практикалық мектепке айналдыра аламыз? Бұл енді өте қиын сұрақ. Себебі қаншама жылдан бері білім беру жүйесі сол дүниеге әлі көше алмай келе жатыр. Сол тұрғыдан егер көшсе, бұл өте керемет. Себебі практикадан, қолданбалы білімнен басқа оқушыға берілетін ешқандай артық білім жоқ деп ойлаймын. Физикада ол тоқпен қайт жұмыс жасау керек екенін үйренсе, жарықпен қалай жұмыс жасау керек екенін, географияда да бір қолданбалы білімдерді, биологияда өзінің ағзасын зерттеп атқанын білсе, білмеймін, не жасау керектігін, мүмкін үлкен реформа керек шығар, бірақ оны да жасап жатыр. Сондықтан әлі біраз бар деп ойлаймын, қолданбалы білімге көшуге дейін. Ал біз қолжетімді түрде өзіміздің мектебімізге қалай енгізе аламыз? Өзіміздің мектепте мүмкін лабораториялық сыныптарды көбейту керек шығар. Себебі химия, биология, географияда да бізде бір нелер бар. Соларды лабкада көрсетсе, тәжірибе жүзінде, тәжірибе көбірек болған дұрыс деп ойлаймын бәрібір. Тіпті географиядан да саяхаттарды көбейтсек деген сияқты ғой. Себебі балаға қанша айтқанмен, мынау Қаратау анадай, Батыс Тянь-Шань мынау деп қанша айтқанмен, сен оны алып барып көрсеткенге жетпейді. Қорық болсын, білмеймін, ұлттық саябақ болсын, сол мүмкіндіктер болса. Саяхат деп өзіңіз айтып жатырсыз, осындай мүмкіндік болса деп. Бізде мүмкіндік бар, білесіз. Бастау Travel'да күтеміз, өзіңіздің оқушыларыңызбен бірге. Кез келген бізге бағытты айтыңыздар, бұйыртса біз ол жаққа тур ұйымдастыратын боламыз. Және осы сәтті пайдалана отырып, біздің көрермендерімізді Бастау Travel тур парақшасына тіркеулеріңізді сұраймыз. Ол жақта бізде көктемнен бастап жаңа тур бағыттар ашылады. Күтеміз, біздің керемет туристеріміз болып келіңіздер. Міндетті түрде. Сіздің енді тәжірибеңізді бағанадан бері айтып жатырмыз. Тәжірибеңіз біршама бар. Сіздің ойыңызша жақсы мұғалім деген қандай болу керек? Кімге жақсы мұғалім? Оқушыларға. Оқушыларға. Сіздің мұғалімнің негізгі аудиториясы оқушы. Енді бізде кейде ұстаздар керек кезінде қатал боламыз. Ол оқушыға ұнамауы мүмкін. Бірақ ересек адам ретінде оған керек дүниелерді біз кішкене ертерек көреміз да. Сондықтан да оның өмірінде
қателіктердің санын азайту үшін тырысамыз. Сондай бір жанашырлықпен қаталдық көрсетуіміз мүмкін, соны оқушылар дұрыс түсінсе. Бірақ бірінші бастапқы айтатын нәрсе ниет дұрыс болу керек шығар, жақсы мұғалім болу үшін. Мен өз мамандығымды жақсы түрде, кемел түрде деп айтады ғой, орындауым керек деген ниет болу керек шығар. Тырыса беру керек деп ойлаймын. Мен айта алмаймын, жақсы мұғаліммін деп ешқандай мұғалім ұстаз айта алмайтын сияқты өзін. Тырысамыз, тоқтамау керек, даму керек. Және сол именно даму тұрғысынан да өте үлкен маңызды тұсы бар деп ойлаймын. Сол екі нәрсені тоқтатпау керек сияқты. Ниетіңіз бен амалыңызды, әрекетіңізді дұрыстап отыру керек. Демек, жақсы мұғалімнің бойында сіз бірінші айтып кеткеніңіз ол жанашырлық, одан кейін ниет, одан кейін өзіңіздің әрекетіңіз, амалыңыз, Оқушы бәрібір көреді деп ойлаймын. Әрекеттеріңмен сенің тырысып жатқаныңды, оқушыға жақсы нәрсе қалап жатқанын көретін сияқты. Соңғы жаңалықтарға тоқталып кетейік. Күзде жақында ғана 25 жылдың соңында Қытай еліне, Жапония еліне мәдени ағартушылық сапарға барып келдіңіз. Сол жақтағы өзіңіздің енді ол екі елдің де білім беру жүйесімен таныстыңыз, сол екі елдің білім беру жүйесіне сізді өте қатты таңғалдырған үш нәрсені айтсаңыз. Көбінесе енді Жапония тұрғысында айтсақ, себебі білесіздер, Жапония әлемнің үлкен 7 мемлекетіне енеді, өзінің дамуымен әлемді таңғалдырып отырған елдердің бірі. Қандай үш нәрсе алдым? Қазір бұл өте бір қарапайым естілуі мүмкін. Сондай дамыған елдердің барып, осындай қарапайым үш өзгешелікті немесе артықшылықты көріп келді ма деген сияқты. Біріншісі ол жүйелік. Барлық нәрседе жүйенің, системаның болуы. Екінші айтатын нәрсе бұл дисциплина, яғни тәртіп. Барлық нәрсенің өзінің орнында, өзінің уақытында болуы, басталуы, бітуі, аяқталуы. Яғни барлығы өз орнымен. Және мүмкін үшінші айтатын нәрсе, бұл тағы да бір ниетке келетін шығар. Себебі ол жақтағы білім беру жүйесі қалай бар, қалай айтылады, тура солай жасалынады. Ешқандай көз бояушылық немесе өтірік жасалынатын статистика деген нәрсе жоқ. Сан үшін жұмыс істеп жатқан жоқ, нәтиже үшін. Және осы тұрғыдан да басты бір айырмашылығы бар сияқты. Қазақстандық білім беру жүйесінің басты мақсаты не? Білмеймін, қазір енді біздің дайындап жатқанымыз бойынша ол өте бәсекеге қабілетті, үш тілде сөйлейтін және қандай деп айтсақ болады бір. Сондай бір жан-жақты адамды тәрбиелеп шығару ғой, қазіргі білім беру жүйесінің, Қазақстандағы білім беру жүйесінің мақсаты. Ал ол Жапонияда қандай? Жапонияда қоғамда өмір сүре алатын, дисциплинасы бар, коммуникацияға түсе алатын, ешкімге зиян келтірмейтін адам тәрбиелеп шығаруда. Сол тұрғысынан үлкен айырмашылық бар деп ойлаймын. Өте қарапайым дүниелер, дегенмен айырмашылық сезіледі. Қарапайым дүниелердің өзі өте үлкен ұлы істерге жетелейді негізі. Бізге жетіспейтін сол қарапайым нәрселер. Ой, қоя берші деп мән бермейміз, бірақ оның өзі бізге өте үлкен көмегін де тигізеді, істемесең зиянын да тигізеді. Енді сіз өзіңіз қазір Жапония елінің мәдениетін айтып жатырсыз ғой, ең үлкен артықшылығы деп. Осы орайда біз Қытай еліне тоқталып кетсек, Қытай елде экономикалық тұрғыдан өте қазір дамыған елдердің бірі, алды десек те болады. Осы Қытай елінен де біз біраз көп нәрсені аламыз. Мен енді Қытай елінде де, Жапония елінде де болған жоқпын. Бірақ өзімнің естуім бойынша, ізденуім бойынша Қытай елінде, жалпы Қытай халқында бір өзінің бір артықшылықтары бар екен. Біздің бойымызда болу керек. Оның ең бірінші жұмысқа деген, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, жүйелік деп, ол нәрсе Қытай елінде де бар екен. Мысалға, екеуміз іссапармен Қытай еліне барсақ, олар аэропорттан күте салып бізді бірге жаңағыдай тамақ ішуге, ондай жерге апармайды екен. Бірден біздің негізгі мақсатымыз не? Жұмысқа бардық па, кездесу ма, іссапар ма, демек бірден жиналысқа кіріп кетеді екенбіз. Яғни бұл жерде ең бірінші дүние тұратын ол жұмыс, жүйе. Одан кейін екінші мәселе ол бізде уақыт. Сіз оны қателеспесем Жапония елінде де көрдім деп айтқан болатынсыз, секундомер қосып қояды деп, ол нәрсе өте керек бізге, уақытпен жұмыс істеу деген. Және сонымен қатар Қытай елінде осыған бір ойыңыз айтып кетсеңіз, оларда салқын су ішпейді екен, мүлдем салқын дүниені пайдаланбайды екен. Тек қана қайнатылған су немесе сәл болсын ыстықты су ішеді екен. Мен өзім бірінші рет естіп тұрмын.
тек жылы суды пайдаланады дедіңіз ғой, иә. Енді Қытайлар өте ежелгі мемлекеттер, халықтардың бірі ғой. Бір нәрсені біліп істеп жатқан шығар. Ол тұрғысынан бір ғылыми тұрғыдан жауап бере алмаймын. Мүмкін пайдасы зор шығар. Бізде де айтады ғой негізі. Бірақ жылы судың пайдасы аз деп айтады деп бізде. Қытай елінде, енді бұйыртса, білмеймін енді, Қытай елінде сіз көрдіңіз бе, көрмедіңіз бе? Мен өзім бұйыртса барып жатсам көрем деген ойдамын. Қытай елінде жаңағыдай қайнатылған сулар әр бұрышта тұрады екен. Сіз көрдіңіз бе ондай нәрсені? Негізі Қытайда біздің сапардың барысында Қытайдың көп білім беру ордаларына кіре алмадық. Себебі негізі бірінші бастапқы екі елінде де Қытайда да дәстүрлі білім беру жүйесі. Ондай бір үлкен нәрсені біз айта алмаймыз. Бізде жоқ, бір технологиялар бар, жаңалықтар, немесе роботтар жүр коридорда деп ондай сөз айта алмаймыз. Дәстүрлі, яғни қара тақта, ақбор, тіпті біздегідей электронды тақталарда жоқ, проекторлар. Қарапайым дәстүрлі мектеп. Не үшін кіре алмадық? Бұл Қытайдың тікелей саясатымен байланысты болды. Яғни кіргісі келген адамды мектепке кіргізе бермейді. Осы тұрғыда да айырмашылықты айта кету керек. Бұл да өте дұрыс. Өзіңнің болашағыңды көрсетудің қажеті жоқ. Тура солай. Ешкім есігін ашуының қажеті жоқ. Шынымен, ол жерде енді балалардың қауіпсіздігі мәселесі де тұр, конфиденциальность деп айтамыз ғой, енді сол мәселеде тұр. Сондықтан біз бардық балабақшасына, университетіне бардық, бірақ негізгі жалпы орта мектептерін көрген жоқпыз. Бірақ балабақшасы бізде де кем түспейтін балабақшалар бар. Егер Алматыдағы жекеменшік балабақшаларды көретін болсаңыз, Астанадағы, тіпті біздікілер олардан асып түседі. Тура сондай, әрбір бағдарламаны ата-ана өз таңдайды. Сіздің қаржылық деңгейіңіз қай деңгейді көтереді, сол деңгейдегі балабақшаға бере аласыз. Қытайда тура солай. Бірақ мектептерінде сол бір ерекшелікті айтып өте аламын. Негізі, менің ойымша да сол дәстүрлі білім беру жүйесі ең дұрысы сияқты. Өзіңнің ұлттық құндылығыңды сіңіре отырып, сондай бір рухани білімдерді, дәстүрлі білім беру жүйесімен адамның баланың да миын ашытпай, өзің де миың ашымай, өйткені бұл жалпы заман дами береді, технология дами береді, бірақ өзіңнің жаңағыдай ұлттық дәстүріңнен қалып қалмау керек деп ойлаймын. Бәрібір ол заман өзгеріп жатқаннан кейін, шарықтап интернет те дамып жатыр, дамығаннан кейін адам ол өзгермей тұрмайды. Бәрібір өзгереді. Жақсы, демек сіздің осы соңғы барып келген сапарыңыз ол Қытай, Жапония еліне болды. Осы сапардан келгеннен кейін жалпы өзіңіздің көзқарасыңызды не нәрсені өзгерттіңіз? Және сонымен қатар енді тікелей келгеннен кейін сіз жұмысқа кірісіп кеттіңіз. Жалпы біздің білім беру жүйесіне не нәрсені енгізу керек деп ойлайсыз, сол елдерден алған тәжірибеңіз бойынша? Бірінші өзімнің тәжірибеме қосқан дүниелерім, бұл уақытпен дос болу керек, уақытқа санасу керек, және сол дүниеге оқушыларды да үйрете білу керек. Оны енді оқушыларым біраз байқаған шығар. Және жаңа айтқандай реттілік, тәртіп ұмытылмау керек. Ол бірінші орында тұру керек тіпті. Себебі білімнен де бұрын тәртіп деп өзімізді айтамыз ғой. Бірақ акцентті бәрібір қою керек. Және екінші айтатын нәрсе бұл, енді қазақстандық білім беру жүйесі, Қазақстан өзі бір жеке бір ел ғой, біздің де тарихымыз бар. Бірінші айтатын едім, егерде шетелдік тәжірибені енгізу керек деп, соның бойымен кетіп қалуға болмайды. Қазақтардың, еліміздің, сіз жаңа өзіңіз айтқандай, ұлттық бір діңгегі деп айтады ғой. Сол нәрсені сақтап қалу керек. Жапондық бала қазақ баласы емес. Олардың да кемшілік тұстары бар. Олар өте ұялшақ келеді. Біздің қазақ балалары сондай бір ашық қой. Коммуникацияға да жақсы. Тіл меңгеруге қазақтардың қабілеті жақсы деп ойлаймын мен. Себебі біздің тіліміз енді түркі тілдес тілдердің ішінде бір керемет бір базовый тіл деп ойлаймын, негізгі тілдердің бірі. Сондықтан біріншіден еліктеймін деп құртып алмау керек. Өзіміздің бір жүйемізді жасауымыз керек. Ұлттық құндылықтарға негізделген, балалардың ерекшелігіне негізделген, біздің орналасуымызға, географиямызға негізделген. Екіншіден, және сол дүниені соңына дейін алып бару керек та. Қалып кетпеу керек. Жапондық білім беру жүйесінде өте сирек енгізіледі өзгерістер. Сондықтан да шығар, бір нәрсені үздіксіз жасай беру жетістікке алып келеді деп ойлаймын да. Бірақ дұрыс нәрсені үздіксіз жасай беру керек та. Және бір меңгерген енді ойдағы нәрсе, бұл ешқандай бір ғылыми жаңалық немесе білім беру ортасы, жаңа айтқанда электронды тақта жоқ, интернет жоқтығы, ол білімді беруге кедергі емес. Яғни сен
не бар, өзіңдегі біліммен де сабақ өте аласың. Сол арқылы да білім беруге болады. Саған керегі, тура жаңа айтқандай, оқимын деген бала ақ боры мен қара тақтасы болса болған сияқты. Африкада көрсетіп жатыр ғой. Microsoft'ты. Иә, компьютер сыйлады ғой сосын. Кәдімгі ырза болдым. Кәдімгі қап-қара қабырғаға Суретін Microsoft'тың салып. ішінің барлығын суретін салып, ешқандай компьютер да жоқ, ноутбук та жоқ, интернет те жоқ. Иә. Оны қоя беріңізші, су да жоқ ол жақта. Солай білім алып жатыр. Керемет. Сіздің ойыңызбен өте толықтай қосыламын. Жалпы біздің бүгінгі подкаст өте бір пайдалы, танымдық подкаст болды деген ойдамын. Енді бұнымен мен сұрағым тоқталған жоқ. Соңғы сізге блиц сұрақтар дайындадым. Соған өзіңіз таңдау жасап кетсеңіз, иә? Дайынсыз ғой? Дайынбыз. Түркістан әлде Алматы? Алматы. Алматы әлде Атырау? Алматы. Алматы әлде Бастау? Алматы. Жақсы. Келесі. Кітап әлде фильм? Кітап. Психология әлде география? География. Онлайн оқу әлде офлайн оқу? Офлайн. Интуиция әлде логика? Логика. Тәуекел әлде тұрақтылық? Тәуекел. Қытай әлде Жапония? Жапония. Керемет. Өте бір осыдан ақ сіздің ойыңызды күшті білдік деп ойлаймын. Үлкен рахмет келгеніңізге, біздің шақыртуымызды қабыл алғаныңызға. Құрметті біздің көрермендер, біздің подкаст сүйер қауым, біздің бастаулықтар, ұстаздар және жастар, біздің Аружан ұстазымызбен болған подкастымыз өте қызықты, пайдалы болды деген ойдамын. Бұл подкастта өз арманыңнан ешқашан бас тартпау керек, өз ісіңде тұрақты болу керек, өз салаңның маманы, шебері болу керек, және оған еш нәрсе кедергі бола алмайды деген керемет бір ой түйдік. Осы ойдан керемет бір серпіліс туады деген ойдамын. Бізді көріп отырған әрбір көрерменге осы подкаст пайдалы болсын. Тағы да үлкен рахмет, және осы келіп жеткен мерекемен тағы да шын жүрегіммен құттықтаймын. Сіздерге де рахмет. Подкасттарыңыз ары қарай жалғаса берсін. Ең бастысы көрермендерге пайдалы болсын. Сізге де көп рахмет сұрақтарыңызға. Жақсы бір сұхбат болды деген ойдамын. Рахмет. Бұйыртса Аружан ұстаз, сіздің енді жаңаша тақырыптарда тағы да осы подкастымызда күтеміз. Осы подкастта қалып кеткен сұрақтарды енді біз келесі подкастта бұйыртса өзіңізбен кездесіп, шай ішіп отырып, оразадан кейін подкаст жасайтын боламыз. Бұйырса. Рахмет.